Армыстар, қадырлы достар, құрметті көрермен. Бүгін бізде қонақта генетика және физиология институтының бас директоры Гүлнұр Жүнісова. Гүлнұр ханым, қош келдіңіз. Ең алғашқы сұрағым, сіздердің институттарыңызда ғылымды дамыту бойынша қандай жобалар жүзеге асырылуда? Соны айта кетсеңіз. Рахмет. Жалпы мынау Қазақстанда ғылымды дамытуда жалпы қазір жыл сайын гранттық, бағдарламалы нысаналы қаржыландыру конкурстар жыл сайын өткізіліп жатыр. Бұрын мысалы 3 жылда бір рет болатын ғой. 3 жыл сайын қазір енді гранттар көбейді біздің институтта. Жалпы 3 институтта 3 үлкен бағдарламамыз бар. Оның біреуі мынау қазақтың төбет ит тұқымдарын зерттеу бойынша, оның ген қорын зерттеу, генетикалық профилін жалпы тұқымды сақтау бойынша жұмыс үлкен жобамыз, бағдарламамыз бар. Жалпы өзіңіз білесіз, былтыр қаңтарда тазы төбет ит тұқымдарын молайту, өсімін молайту, сақтау бойынша заң қабылданған. Енді бұл Қазақстан үшін стратегиялық міндет қойылды ғой енді. Өте өзекті мәселе қазіргі таңда. Жалпы енді тағы да жоспарларыңыз бар. Одан да үлкен жоба жасау, толықтыру, қазір палеогенетика деген бағытты қосып қала жатырмыз. Сосын бізде тағы жұмыс үлкен 9 миллиондық ауқымды жоба. Бұл 2022 жылы жалпы Қазақстан бойынша, жалпы біздің институт та бұрын болмаған өте үлкен ауқымды қаражатты жоғары бағдарлама 900 миллион. Ондай Қазақстандағы бірінші рет болған 22 жылы. Соны біз ұтып алдық. Ал сосын экология бағыты бойынша бір бағдарламамыз бар. Үшінші бағдарламамыз. Ол да бір 800 миллион қаражат. Яғни енді былай салыстырмалы түрде айтатын болсам, 2021 жылы бізде гранттық жобалар, бағдарламаларды қосқан кезде бізде 360 миллион болса, 22 жылы 400 миллион болды, ал 23 жылды айтатын болсақ, ол 1 миллиард 270 миллионға жетті. Яғни салыстырмалы түрде көрдіңіз қандай қаншама есеге көбейгенін, 3,5 есеге көбейіп отыр. Сол бағдарламалардың нәтижесінде, яғни бағдарламалар көбейген сайын бізге жас ғалымдар қазір тартыла бастады. Енді жалпы институтта өте көп бағдарламалар болған, жобалар кішігірім гранттық негізде жүргізіліп жатыр. Енді ол әр түрлі салада. Бізде жалпы негізгі бірнеше сала бар ғой, ол экология, медицина саласында, этногеномика, тарих саласында үлкен бір бағыттарымыз бар. Яғни қазір тарих, этногеномика, генетика, археологияны бір ұштастыратын пәнаралық үлкен бағытымыз бар. Жалпы біздің институтта орталық салынған болатын палеогенетика, этногеномика. Ол қазір өте қарқынды дамып жатқан бағыттарымыздың бірі. Негізі бағыттарымыздың бірі осы археологияны ұштастыратын, генетиканы ұштастыратын бағыт. Жалпы орталық Азияда жалғыз өзі орталық, тиісті түрде жабдықталған орталық. Гүлнұр ханым, енді бағана өзіңіз сөз барысында айта кеттіңіз, қазақы төбеттерге генетикалық паспорт жасау. Соны бір өзіңіз толығырақ айта кетсеңіз, қандай паспорт, ол қалай жасалынады? Жалпы біз енді өзіміздің зерттеулерімізде нәтижесінде генетикалық паспорт әзірледік. Ол жақта бірнеше маркерлер бар, және STR локустардың негізінде жасалатын паспорт. Жалпы ол дегеніміз, генетикалық профилді қараймыз ғой әр иттің. Соның негізінде бізде мысалға дейік, иттердің иелері жақсы бір тұқым алу үшін өзінің иттерінен жақсы тұқым беретінде өзінің келесі ұрпақтарына генетикалық паспорт жасаған дұрыс. Иттің иелері иттерді будандастырған кезде
не ғырлым генетикалық паспортта олар әртүрлі болса, екі ит шағылсатын, ит әртүрлі болатын болса, ол инбридинг процесі болмайды деген сөз. Яғни инбридинг деген бұл близко родственные связи, жақын аралас туыстар болмау керек. Не ғырлым максималды түрде әртүрлі болған дұрыс. Сосын генетикалық паспортты жасаған жөнді болады. Гүлнұр ханым, енді сіздердің институттарыңызда жас ғалымдардың үлесі қандай, және де ғылыми инфрақұрылым қаншалықты дамыған? Жалпы жаңа айтып кеттім ғой, бізде бағдарламалар саны, жобалар саны қазір уже көбейіп келе жатыр. Сол себепті жас ғалымдардың да үлесі көбейіп жатыр. Бізде мысалға бұрын 2-3 жыл бұрын 90 адам жұмыс істейтін болса, жалпы ғылыми қызметкер саны 90 болса, қазір 150-ге жетіп қалдық. Және сол сияқты жас ғалымдардың да үлесі көбейді. Біз бұрын 41% болса, қазір 23-ші жылы, 23-ші жылды айтайыншы, қазір жылдың басы ғой, 24-ші жыл. Сол 23-ші жылдың соңына қарай бізде 56%-ға жетті. Даже 57%-ға жетті. 56%-ға. Жас ғалымдардың үлесі. Жас ғалымдардың үлесі. Енді жалпы әрине әлі де көбейту керек деп ойлаймын. Біздің институтта инфрақұрылым жақсы даму үстінде, өзі сатылы түрде қазір министрліктің тарапынан енді сатылы түрде қазір жүріп жатыр. Жыл сайын беріледі, жаңартылады. Жалпы барлық қажетті, жұмысқа қажетті құрал жабдықтарымыз бар. Ол геномдық технологияларды қамтитын бұл биоанализаторлар, соның ішінде бізде MySeq, Next Generation Sequence, жоғары буынды секвендерлейтін аппарат, 305 миллиондық толық геномға жақынырақ, бірақ толық геномды секвендерлейтін құрал жабдығымыз жоқ, бірақ қалай дегенмен де жаман емес жағдай біздің институтта. Гүлнұр ханым, бізге арнайы уақыт бөліп, мардымды сұхбат бергеніңіз үшін көптеген алғыс білдіреміз. Еңбектеріңіз шана берсін, институттарыңыз үлкен белестерді бағындыра берсін дейміз. Аман сау болыңыз. Рахмет.